хабарымызды жалғастырамыз орталық азия елдерінің мүддесі мен міндеті ортақ сондықтан тығыз ынтымақтастық пен сенімге негізделген диалогты нығайту сыртқы және ішкі сын қатерлерге бірлесіп қарсы тұру өңірдің болашағын айқындайтын маңызға ие бүгін түркістанда өткен орталық азия мемлекеттерінің бірінші парламентаралық форумында бес елдің сенаторлары осы мәселелерді талқыға салды айнұр ақбаева тарқатады әлемде күрделі геосаяси ахуал қалыптасып экономикалық өсім тежелген шақта қауіп қатерге қарсы тұрып батыл шешім қабылдау аса маңызды осы тұрғыда орталық азия елдерінің жан жақты стратегиялық ынтымақтастығын артыру, оны заң тұрғысында құжат негізінде бекемдеу депутаттарға жүктелген міндет осыған дейін жаңағы мемлекет басшылары өздері барыс келісім арқылы жаңағы келісімдер жасалса енді сол келісімдерді жүзеге асырудың бағыты қандай бұған дейін ратификацияланған қолға алын құжаттарды қайта бір пысықтап ішінде ескіргендер болса алып тастап жаңаларын жаңғыртып осы жұмыс істейтін нақты пәрменді бір құрылым жасауға бағытталып отырған шара форумға қатысушылар мәдени гуманитарлық ынтымақтастықты кеңейтуге де назар аударды одан бөлек су ресурстарын бірлесіп пайдалану еркін сауда айналымы энергетикалық тұрақтылықты қамтамасыз ету мен транспорттық инфрақұрылымды дамытудағы ортақ проблемалар талқыланды біз өлкелеріміздің ортасындағы Өңдаралық еркін саудаға тосқалы болатын тарифтен тыс өзге кедергілерді алып тастауымыз керек оның ішінде шекарада тауарлардың негізсіз кедергіге шырауын жою маңызды орталық азия елдері заң шығарушы органдарының ынтымақтастығы шекарадан тауар өткізуді жеңілдетіп уақытты қысқартуға өз септігін тигізеді деп сенеміз бұл арасындағы сауда айналымының дамуына ақпал айтет жиында сенат төрағасы ел президенті қасым жомарт тоқаевтың үндеуін -үн жеткізді онда мемлекет басшысы көршілес халықтардың ғасырлар бойы қалыптасқан тығыз әрі достық қарым қатынасы соңғы жылдарда жаңа деңгейге көтерілгенін атап өткен сондай ақ мәулен әшімбаев орта азия мемлекеттерінің арасында өзекті мәселелерді шешу мен тәжірибе алмасу үшін платформаның әлеуетін тиімді пайдаланудың мәні зор екеніне тоқталды страны центральной азии имеют общие интересы И общие задачи. бізді осындай ортақ тарихпен бірге бүгінгі тығыз қарым қатынасымыз да байланыстырады біздің мемлекеттеріміздің басшыларының екі жақты және көпжақты кездесулерінде де осы мәселелер тұрақты түрде талқыланып келді біз парламентаралық байланыс кезінде осы басымдықты дәйекті түрде ілгерлетуіміз қажет форум соңында бес елдің делегациялары түркістан декларациясын бірауыздан қабылдады құжатта экономикалық байланыстарды арттырып өзінің бірегейлігімен ерекшеленетін орталық азияның біртұтас мәдени тарихи кеңістігін қалып тастыру үшін парламентаралық қатынастарды одан әрі дамыту жолдары көрсетілген айнұр әбілқасымқызы еркін Нұразбаев қазақстан ұлттық арнасы түркістан облысынан